жатыр дейді. Айта кетейік, Айару Әбдуәліні жеңіл машина жаяу жүргіншілер жолағында қаққан болатын. Ауыр жарақат алған 8-ші сыныптың оқушысы 14 күн комада жатып, ауруханада қайтыс болған. Жан түршігерлік жол апаты Шымкентте 1 ай бұрын болған. Бейнебақылау камерасынан оқушының жаяу жүргіншілер жолағынан еш қамсыз өтіп келе жатқанын көруге болады. Көшенің бергі бетіне жетуге аз қалғанда қызды Toyota маркалы көлігі қаққан. Қатты соққыдан қыз алысқа ұшып кетеді. Видеода да анық көрініп тұр. Ол жүргізуші қатты жылдамдықпен келіп, менің қызымды пешеходтан соғып 60 метр жерге дейін ұшқандығы көрініп тұр. Оған қатты ми жарақаты деген диагноз қойылған, және оның барлық дене мүшесі, яғни иықтары, аяқтары және жақ сүйегі, бас сүйегінің барлығы сынғандығын, адам көргісіз денесінде ешқандай саутамдығы қалмаған. Алған жарақаттың ауыр болғаны сонша 13 жастағы қыз есін жимастан ауруханада көз жұмған. Қайғыдан қан жұтқан анасы кенжесін 2 апта бұрын жер қойнына тапсырды. Сол уақыттан бері тергеушілер табалдырығын тоздыруға мәжбүр. Өйткені іс бір жақты қаралып жатыр дейді. Қайтыс болғаннан кейін, қамауға алынғаннан кейін, бір күннен кейін сот шешімімен үй қамаққа жіберіліп отыр. Менің ең басты әділдікті талап ететінім, адам өлтіріп отырса да неге кінәлі үй қамаққа жіберіліп отыр? Қазан айының 12-сі күні қаза тапты. Сол уақыттан бері үйіме жаңағы тыныштық жоқ, талап етіп, кешірім бер деп, қазіргі таңда қорқытып қысымға алып жатыр мені, шынын айтқанда. Ал полиция іс қозғалып, тергеу жан-жақты жүргізіліп жатқанын жеткізді. Аталған жол көлік оқиғасына қатысты полиция мен қылмыстық іс қозғалғанын хабарлаймыз. Қазіргі таңда барлық қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Күдіктіге қатысты сотпен үй қамақ түріндегі бұлтартпау шарасы қабылданды. Айару Әбдуәлі биыл ғана 8-ші сыныпқа өткен. Үйінде 4 баланың кенжесі оқуда үздік әрі белсенді оқушы болыпты. Ал қызымыздан айырған 40 жастағы азамат банк қызметкері дейді марқұмның жақындары. Зерке Күбасова, Информбюро.